Добрый день, уважаемые телезрители. Мы включаемся в прямой эфир телеканала «Жебек-Жолы». Скажу, что сегодня в Астане пройдет 4-е заседание комиссии по конституционной реформе. Участники представят инициативы и предложения по поправкам в основной закон. Отмечу, в понедельник состоялось 3-е заседание комиссии. В этот день со своими инициативами выступили депутаты Мажилиса, в том числе руководители фракций политических партий. От партии «Аманат» выступил Ельнур Бисенбаев. Он подчеркнул, что переход к однопалатному парламенту и усиление роли политических партий станут ключевыми элементами реформы. Серик Егизбаев от партии «Ауэл» предложил закрепить экологические ценности в Конституции как национальный приоритет. А вот по мнению руководителя фракции партии «Акжол» Азата Перуашева, реформа станет глубокой перезагрузкой всей политической системы. Как считает руководитель фракции общенациональной социал-демократической партии Асхат Рахимжанов, реформы находят поддержку на международной арене. А Магерам Магерамов от Народной партии Казахстана назвал их исторически значимым этапом развития нашей страны. По мнению Айдарбека Ходжаназарова от партии «Республика», конституционная реформа повысит эффективность госуправления и защиту интересов граждан. Лидеры политических партий в целом поддержали переход к однопалатному парламенту. Ну а сегодня мы продолжаем обсуждение и приветствуем в гостях у нас члена комиссии по конституционной реформе, депутата Мажилиса парламента от партии «Аманат» Сергея Пономарева. Здравствуйте, Сергей Михайлович. Здравствуйте, здравствуйте. Я подтверждаю, это прямое включение. Мы работаем в Мажилисе. Ульяна, у вас удивительное имя. Я слушаю, красивое имя, звучное. Я вас благодарю. Ну давайте, кстати, вот о ваших предложениях. В первую очередь о том, с чем вы выступали на заседании комиссии по конституционной реформе, и это вот было как раз то, что вы поддержали идею о том, чтобы включить обязанность по сохранению нашей природы, экологии Казахстана, обязанность граждан непосредственно. Вот почему вы считаете это необходимым и как именно должна звучать редакция закона, потому что сейчас в нашей Конституции, в упомянутой вами 31 статье, звучит о том, что это непосредственно обязанность государства, то есть мы наделяем государство такими функциями, а вы предлагаете расширить это на каждого гражданина нашей страны. Вот почему вы считаете это так необходимо сегодня? Вы знаете, глава государства в своих реформах, он не устает повторять о том, что мы должны жить в чистой стране, мы должны дышать чистым воздухом, мы должны убирать за собой. В помыслах мы должны быть чисты. Именно поэтому эти посылы закрепляются конституционно. Я не сторонник читать с бумажки, но сейчас я процитирую, потому что это те предложения, которые, возможно, войдут в Конституцию. Мы, единый народ Казахстана, и хотим жить в стабильной, комфортной и чистой стране, укрепляя государственность на исконной казахской земле. И речь идет о статье 31, в которой будет вот такой пункт. Граждане Республики Казахстан обязаны сохранять природу и бережно относиться к природным богатствам. Но это еще не все. Для разгильдяев, нарушителей хапук и тех, кто загрязняет природу специально, предусматривается даже вот такой пункт. 3. Сокрытие должностными лицами фактов и обстоятельств, угрожающих жизни и здоровью людей, влечет ответственность в соответствии с законом. Такие пункты, я предполагаю, будут в новом Конституции Республики Казахстан. Вот, кстати, продолжая вот эту тему экологии, как вы думаете, почему это именно сейчас так остро возник этот вопрос? Мы все знаем о том, что реализуется инициатива «Таза Казахстана», она на самом деле нашла горячий отклик в сердцах людей, действительно, и не стала какой-то государственной программой, которую выполняют по заданию, а уже просто по наитию и велению души. Насколько это важно сейчас именно в Конституции прописать? Либо, может быть, наше общество уже и так достаточно к этому готово, это уже как будто по умолчанию, либо пока нет? Вы знаете, очень интересный вопрос. Мы были недавно на Курултае, в Кызылординской области. Так вот, я хотел сказать, Кызылординская область, у них уже это в сердце. Потому что чистота, ну, просто удивительная. Вот как в Германии. Мы же обычно Германию ставим пример примеров. Но я подумал, наверное, это из-за того, что глава государства приехал. Но я же из комитета экологии, мы же говорим о чистоте. Я поехал в область, я поехал в аулы, за 100 километров заехал.
батюшки мои, там такая же чистота, удивительно, там же покрашены бордюры, нет бутылок, то, что вот у нас, к сожалению, есть в Алматинской области, Так. пачек сигарет и пакетов. То есть там это уже есть, но это, к сожалению, есть далеко не всех, не во всех регионах, поэтому я считаю, что это необходимо прописать в Конституции. Я абсолютно согласен с главой государства и с его посылом за Казахстан. Вот это предложение, насколько оно поддерживается остальными членами комиссии по конституционной реформе? Вот вы общаетесь же, наверное, кулуарно, насколько это принципиально для остальных ваших коллег? В комиссии 130 человек. Это срез нашего общества, представители разных национальностей, специалисты, юристы, конституционисты, и регионы представлены, маслихаты, общественники, сенаторы, мажилисмены. Это вызвало поддержку. Это не вызвало каких-то кривотолков, осуждений, То есть стоит ли какой-либо такую дискуссии тему. вокруг этой Нет, нормы, абсолютно. как, например, насчет других это каких-то... хорошая, нормальная норма, норма, которая принимается на ура. Ну, я почему-то думаю, что вот, исходя из того, что вы рассказываете, такая статья все-таки появится у нас в обновленной Конституции в результате реформы, раз уж ее так горячо поддерживают не только члены комиссии, но и все наши граждане. Давайте теперь про, в принципе, конституционную реформу и в большей степени парламентскую реформу, потому что с вами об этом интересно поговорить как с действующим депутатом парламента. Мы говорим о том, что сейчас обновленному парламенту, который будет называться Курултай, передадут функции Мажилиса и Сената, вот такие основополагающие. Это выражение недоверия правительству, но в первую очередь, конечно, законотворческая их функция. Но при этом мы говорим о том, и то, ради чего все это затевается, говорится об увеличении представительности нашего главного законодательной власти. Вот как вы считаете, за счет чего эта представительность парламента будет усилена? Стоит ли на это рассчитывать в действительности, что обновленный парламент, который будет называться Курултай, будет представлять интересы максимально широкого круга граждан Казахстана? Ульяна, я объясню и напомню зрителям, что Курултай будет состоять из 145 депутатов. Сегодняшний Мажилис и Сенат – это 98 и 50 депутатов, то есть они практически сливаются, но количество становится чуть меньше. Мы выигрываем в представленности. Это будет количество партий. Вот сейчас у нас в парламенте 6 партий, 2 из которых оппозиционные. И идет диалог. Это культурный, это хороший, это профессиональный диалог. И уже сейчас, учитывая, я цифру назвал, 145, уже учитывая то, что количество будет только по пропорциональным спискам, да, то есть только по партийным спискам, мажоритарной системы не будет, уже сейчас партии понимают, что их представленность будет выше. Они уже сейчас работают с электоратом, они уже сейчас знают кандидатуры и ищут их, кто же будет в новом парламенте. Он должен быть профессиональным, ведь президент отказался от собственной квоты. Это очень важно, большой серьезный политический шаг. Президент отказался от квоты Ассамблеи народов Казахстана. Останутся в парламенте, безусловно, квота женщин, будут люди с ограниченными возможностями иметь квоту и молодежь. Вот эти квоты остаются. Но поскольку парламент должен быть профессиональный, исходя из этого и будет составлена представительность. Как это отразится на качестве законотворческой работы? Вот вы давно эффективно работаете в парламенте, знаете тут, как все устроено, каким образом те или иные законопроекты протаскиваются, как вы отстаиваете свою точку зрения, как вы дискутируете с правительством, с другими какими-то силами общества. Как вот такое большое представительство, как 145 депутатов смогут улучшить качество законопроектов, чтобы они служили действительно во благо народа, а не были каким-то, в какой-то степени лоббированы, ангажированы и так далее? Это очень важно. Вы знаете, если говорить о структуре, то увеличится количество комитетов, то есть более подробно можно будет вникать в ту или иную тему. То есть они станут более профильными, да, Да, они станут более профильными, более профессиональными. Я, например, из комитета экологии, и вот мы работаем с Министерством по чрезвычайным ситуациям, с Министерством энергетики. Возможно, Министерство энергетики станет отдельным комитетом. Ну и, конечно, Министерством экологии.
Два слушания сейчас проходят любого законопроекта, два чтения в Мажилисе и потом два в Сенате. Потом глава государства подписывает документ. Вот сейчас более мобильным будет этот процесс, потому что в течение 2 месяцев Курултай должен будет по задумке принять законопроект, но количество слушаний сокращается. То есть было 2 и 2, теперь будет всего 3. Это тоже очень неплохо. Я не говорю о том, что вот законопроект зашел, и он за 2 месяца должен быть рассмотрен. Это зачастую невозможно. Вот сейчас мы, зашел конституционный закон вчера к нам, о городе Алатау. Его за 2 месяца невозможно будет рассмотреть. Это будет минимум полгода, может быть даже больше. Но именно принятие, именно слушание закона за 2 месяца мы должны завершить и отправить на подпись главе государства. А вот этот нюанс, когда Сенат возвращает законопроект в Мажилис, теперь-то этого не будет. Вот насколько вот этот фактор, если его не станет, что это изменит? Потому что считалось, что Сенат кое-где подправляет. И вот последние их рекомендации, то, с чем они возвращали в Мажилис достаточно важные кодексы даже, не оставляло сомнений в необходимости Сената в этом смысле. Безусловно, работа Сената очень высокопродуктивна и очень важна. Но сейчас, учитывая то, что у нас пропорциональная система выборности, профессиональный состав, мы будем руководствоваться голосованием исключительно. И вот такой вопрос, немного, может быть, даже личный. Более 2000 поправок и предложений, не поправок, скорее предложений, от общественности, экспертов было собрано. Сейчас большая сводная таблица существует, по которой работают члены комиссии по конституционной реформе. Понятно, что это широкий круг вопросов, от правовых до экологических, о том, как будет работать парламент и так далее. То есть, по сути, мы принимаем практически новую конституцию. А вот лично вы с вашим бэкграундом, с вашим жизненным опытом, что считаете для себя самым таким актуальным, интересным, что ваше внимание привлекает сейчас вот в этом огромном перечне поправок и предложений, и что вы считаете важным действительно включить в новую нашу конституцию? Вы знаете, для меня профессионально важно то, что я же руководитель ассоциации русских, славянских, казачьих организаций Казахстана. То есть все славяне, свыше 3,5 миллионов человек, они за моей спиной. Поэтому для меня архиважны конституционные изменения, касающиеся Народного совета Казахстана. Об этом я могу сказать более подробно, потому что Ассамблея народов Казахстана, которая верой и правдой прослужила 300 лет, она сливается сейчас, перестает существовать, она входит в состав Народного совета. Он будет состоять из 126 человек. 42 руководители этнокультурных центров, чеченцы, русские, узбеки, немцы, корейцы, дунгане и другие национальности, мы же страна национальностей. Еще 42 это представители маслихатов с мест, где, кстати, тоже могут быть представители этнокультурных центров. И еще 42 это члены Курултая, нашего Курултая, который был, прошел последний в Кызылорде и прекратил свое существование. Там представители общественной организации, НПО, журналисты, политологи. Вот эти 3 мощных страты, они составят мозг и центр новой консультативной структуры, которая будет называться Народный совет. Она конституционно подтверждена. Можете себе представить? И она наряду с парламентом и правительством будет инициировать законы. Какие законы, вы спросите? Я вам отвечу. Да. Повышение благосостояния людей, всех, жизнь регионов, и, безусловно, касающиеся этнокультурных центров. То есть раз в год будут предлагаться такие законопроекты, которые будут заходить в Курултай, обсуждаться и, я надеюсь, приниматься. Вы упомянули о том, что там будут и представители маслихатов, тоже наших региональных. До этого мы слышали лишь о том, что Халық кеңесі – это слияние, по сути, ассамблеи и Курултая. Но сейчас вы говорите и о маслихатах. Вот насколько их роль в этом процессе, в этом Халық кеңесі будет важной? И будут ли это председатели, либо это будут просто избранные людьми депутаты маслихатов? Уже понятно? Да, но Халық кеңесі почему важно, что должно быть представительство маслихатов? Потому что это же жизнь областей, это жизнь аулов, это жизнь регионов, это жизнь городов. И кто там будет, наверняка будут и председатели маслихатов, и рядовые депутаты, и из городов, и из областей. Но
то, что мы конституционно проводим именно этот орган в таком виде, говорит о многом. То есть у него будет финансирование, у него будет здание, штатные единицы. То есть это не общественная организация такая, как Ассамблея народов Казахстана. То есть у нее вес будет гораздо выше, чем выше, когда... да, и продуктивность тоже, надеюсь. Ну и плюс не будем забывать о том, что маслихаты мы по-прежнему будем избирать по мажоритарной системе. И вот такие вот самовыдвиженцы от народа тоже получат голос уже через Народный совет, получается, если вы говорите о том, что они смогут тоже войти в его состав. Именно так. Большое спасибо вам, Сергей Михайлович. Наше время вот подходит к концу. Я пожелаю вам плодотворной работы в составе комиссии по конституционной реформе, ну и в парламенте, пока ваш срок еще действует. Спасибо вам большое. Спасибо вам и хороших эфиров. Спасибо большое, Сергей Михайлович. Ну а тем временем я напомню, что указ о создании Конституционной комиссии президент Касым-Жомарт Токаев подписал 21 января. Ее необходимость глава государства озвучил на заседании Национального Курултая в Кызылорде. Состав комиссии отражает принцип слышащего государства. Мы видим в его составе людей, которые представляют самые разные структуры, как представители госаппарата, так и широкой общественной среды. Возглавляет комиссию председатель Конституционного суда Эльвира Азимова. Ее заместители – это государственный советник Ерлан Карин и заместитель премьер-министра, министр культуры и информации Аида Балаева. Секретарь, заведующий государственно-правовым отделом администрации президента Айдар Жарлганов. В составе более 120 человек, почти 130, среди них депутаты парламента, представлены фракции всех политических партий, акимы, и судьи, маслихаты, общественные советы. Также в составе профессоры, ученые, общественники, активисты, представители медиа, бизнес-сообщества. Комиссия рассматривает, анализирует и обобщает все предложения касательно конституционной реформы. В числе ее членов наш следующий гость, руководитель фракции Общенациональной социал-демократической партии Асхат Рахимжанов. Мы приветствуем его в нашей студии. Здравствуйте, Асхат Нурмагомедович. Наблюдали мы за вашим выступлением на заседании комиссии в понедельник, и вы руководитель фракции, и интересно с вами поговорить вот о чем. Дело в том, что сказано о том, что сейчас партии с помощью новой обновленной конституции приобретают некий такой даже институциональный характер. Вот с чем вы связываете, то есть как вы связываете перемены в вашей политической партии и изменения, которые мы внесем в новую конституцию? Абсолютно точная формулировка. Меняется институциональный характер партий. Это не просто инструмент, как бы, скажем так, грубо говоря, инструмент участия на выборах, но это в первую очередь тот инструмент, который будет обеспечивать вот эту вот обратную связь между властью и обществом. Потому что политические партии сейчас, это уже видно, очень активно приступают и к работе, активнее работают со своими избирателями, прорабатывают какие-то проблемные вопросы на выездах, особенно в регионы. Поэтому их работа станет более глубже, шире, скажем так, еще более содержательнее, потому что партии непосредственно будут углубляться в те проблемы, которые они будут поднимать, и те интересы тех людей, которые они будут представлять в новом парламенте. Я думаю, что роль партии значительно усилится, и это... В принципе, это очень хорошо, это будет очень позитивно для страны. А вы знаете, действующие политические партии зачастую критикуют в том смысле, что они как раз актуализируются и активизируются в электоральный период. Но мы сейчас говорим о том, что партии должны даже сменить парадигму своей работы и работать на законотворчество в первую очередь и на то, чтобы их было видно в парламенте на протяжении всего срока действия их депутатов. Вот если говорить об этом, насколько институционально как раз наши партии сегодня к этому готовы? Вы позиционируете себя как оппозиционная партия, вот уж прошу прощения за тавтологию. Понимаете ли вы сейчас, что вам нужно что-то менять в том, как устроена работа в вашей партии? Я не соглашусь с тем, что партии работают только в электоральный период, потому что даже не находясь в парламенте, мы
скажем, беспрерывно ведем эту работу с общественностью, есть очень много вопросов. Все депзапросы, которые, к примеру, партия озвучивает, они не берутся с потолка, они не придумываются как-то, сидя за столом, в кабинетах у себя где-то. Это все берется из жизни. И исходя из того, кто обращается, когда обращается, насколько большая проблема, еще что-то. Но партии работают. ОСДП, как оппозиционная партия, мы всегда прорабатывали вот этот вопрос. И поэтому работа в поле непосредственно с людьми, выезды в регионы, в села, Да, но она присутствует. я имела в виду немножко другое. Вот сейчас у нас 145 будет депутатов в обновленном парламенте, и очевидно, представительность каждой партии по количеству депутатов увеличится. Да. То есть необходимо ли вам что-то поменять, чтобы это представительство было не только количественно выше, но и качественно лучше? Вот вы сейчас как... Однозначно. Однозначно. Качество должно стоять во главе угла. Почему? Потому что даже несмотря на то, что количество депутатов увеличится, и мы сможем по сравнению с тем, что у нас сейчас есть 4 мандата, да, 4 депутата, мы ограничены, да, в голосовании, да, безусловно. В голосовании, в представленности в рабочих группах по каким-то законопроектам. Физически просто не можем. Вчетвером, да, сложно охватить это сложно. все. Естественно, сейчас это все изменится. И в случае прохода СДПН следующие выборы, следующий состав парламента. Поменяем эти подходы в том плане, что нагрузка на депутатов станет меньше. Да, то есть, но при этом количество охватываемых вопросов и законопроектов увеличится. То есть каждый депутат партии сможет прорабатывать более глубже те вопросы, те законопроекты, в которых он участвует. Вот. И именно под эту работу, да, и мы, и любая партия, каждая партия, уверен, что вот такая задача у каждой партии стоит, будет подбираться состав и партийный список. Вот с этим прицелом, естественно, партии будут меняться. То есть они станут более профессиональными, да, и более глубже будут отрабатывать эти все вопросы. А вот выступая на заседании в понедельник, вы сказали такую фразу о том, что будет меняться архитектура даже. Вот, да, и подчеркнули, что речь идет прямо вот о новой архитектуре государства. То есть вот даже настолько. Что вы вкладывали в это понятие, когда так говорили? Ну, в принципе, эти вещи, они как бы очевидны, да, меняется, если рассматривать, опять же, Конституцию как выражение, описание всей политической системы, понимаем, что политическая система напрямую будет зависеть от внешней среды. Парламент в этом плане, да, и те институты, которые будут прописаны и приняты на референдуме, то есть они усилят вот эту обратную связь между средой и политической системой. Политической системе, я здесь говорю, центре, где принимаются решения. Парламент, как центр принятия решений в виде принятия новых законов, естественно, приобретет гораздо иной вид, чем он сейчас, какой сейчас он есть. Да, не будет громоздкой структуры сверху, то есть однопалатный парламент, гораздо мобильнее, гораздо оперативнее, гораздо шире будет прорабатываться вопросы. Плюс Народный совет, который сейчас инициируется, предполагается, что и у него будет, да, право законодательной инициативы. То есть помимо президента, правительства и парламента, который мы сейчас есть, появится еще одна структура, которая опять же выражает очень достаточно большой такой срез общества, который тоже имеет право выдвигать свои какие-то законодательные инициативы. Я думаю, это хорошо. В этом плане, в плане принятия решений, механизмов принятия решений и получения обратной связи, вся структура поменяется. Плюс добавляется у нас институт вице-президента. Да, у него тоже свои особенные какие-то определенные полномочия появляются, будут. Ну, вся архитектура меняется. Да. Парламент будет избираться пропорционально, усиливается институциональная, скажем так, функциональная и структурная роль партии во всей этой махине. При этом маслихаты остаются избираться по мажоритарной системе. То есть к маслихатам теперь также нельзя их как бы отодвигать в сторону. Также будет повышено требование со стороны избирателей. То есть избиратели напрямую будут идти и требовать своих избранников на местах, что ты сделал для моего там села там, или
или для города. То есть все поменяется на самом деле. То, что все изменится, это понятно, и это даже видно даже по И в тексту. этом есть архитектура, да. А вот вы, как представитель оппозиционной партии в парламенте, как воспринимаете эти изменения? С воодушевлением? Вы считаете, что вот высказывать свою точку зрения, возможно, где-то отличную от какой-то такой основной, да, будет проще, легче доносить ее, добиваться каких-то своих позиций? А вот в новой архитектуре как вам будет работаться, на Я ваш думаю, взгляд? что наша трибуна станет побольше. Трибуна оппозиционных партий, которые есть в парламенте, партии меньшинства, при том, что увеличится количество депутатов, естественно, увеличивается и количество рупоров, которые это будут проговаривать. То есть для нас это станет дополнительным каким-то, не скажу, что рычагом, а дополнительной возможностью для озвучивания всех наших вопросов. А касательно этих изменений, сразу скажу, я уже не раз говорил, Общенациональная социал-демократическая партия в своей программе имеет пункт, одной из первых партий, которая закрепила, что парламент должен быть однопалатным. Поэтому, когда на 5-м национальном Курултае президент это озвучил, естественно, мы приняли с одобрением. То есть мы не можем сказать, что мы не принимаем, потому что там что-то. Это в нашей программе. Мы следуем своей программе, и она реализуется. Это очень хорошо и позитивно. Сейчас давайте поговорим о том, как идет процесс обсуждения как раз на заседании комиссии, как она сейчас работает. Мы наблюдаем заседание в прямом эфире, но очень интересно понять, как вот эти вот кулуарные моменты происходят. Очень принято у нас оглядываться на международный опыт, на страны с устоявшейся демократией и так далее. Применяем ли мы там какой-то опыт, что-то мы заимствуем, возможно. Как вообще идут обсуждения и насколько, по-вашему, они действительно дискуссионные, либо все со всеми согласны? Но если говорить о том, что мы предлагаем в плане, опять же, архитектуры государственной власти, да, однопалатный парламент, то в мире в разных местах существует однопалатный парламент. То есть сказать, что мы что-то принимаем свое, новое, да, это нельзя так говорить, потому что, в мире это уже есть. И по отдельности каждые фрагменты вот этой реформы, которую мы проговариваем, где-то что-то существует. Но у нас есть, естественно, и свой какой-то национальный оттенок ввиду принятия Народного совета, да, и создания нового института. Отражает как раз и характер международных отношений, то есть международных отношений Казахстана, да, в мире. То есть мы всегда говорим о том, что любые разговоры, любые конфликты, любые взаимодействия должны строиться на диалоге. И это мы демонстрируем тем, что у нас такой институт появляется уже на уровне Конституции, закрепленной конституционной. Это очень позитивно. То есть, несмотря на то, что где-то что-то в мире уже существует, мы привносим и говорим, что нельзя слепо копировать что-то такое. То есть мы должны отталкиваться в первую очередь от реалий, которые живет наше государство, наше общество. И мы предлагаем вот такую вот модель. Я думаю, что люди это поддержат. Говоря об обсуждении вот этих вот поправок, перед тем, как мы вступили в эту работу, была создана же еще рабочая группа по парламентской реформе, изначально до того, когда... Я полагаю, что те заседания, которые проходят у нас сейчас в Конституционном суде, это уже такая вот итоговая, резолютивная часть. Да, там, интересно, на этой работе мы, как партия, мы предложили свое видение, свои поправки. Конечно, были споры, конечно, были обсуждения. Споры не так, чтобы там крики, все цивилизованно проходило, но мы старались, и мы отстаивали многие моменты, и разные вопросы были обсуждены. Я думаю, что впоследствии, если и в Конституции они не будут отражены, то в законодательных каких-то актах, да, мы получим еще определенный пакет изменений. То есть, обсуждения до сих пор идут, да, если вы наблюдаете за социальными сетями, и там очень много высказывают граждане свое отношение по той или иной норме. Сказать, что все там отрицательно как-то относятся к этому, нет, я скажу наоборот. Очень много и подавляющее большинство поддерживает то, что сейчас будет происходить.
А вот какой стиль работы комиссии? Потому что действительно мы читаем социальные сети, и люди очень внимательно смотрят заседания комиссии, с чем-то соглашаются из предложенного, с чем-то нет. И вот этот голос не членов комиссии, как вы думаете, он слышен? Вы на него обращаете внимание? Непременно. Я уверен, что не только мы обращаем на это внимание, но и определенная большая, скажем так, доля ответственности также лежит и на тех, кто формулирует вот эти вот все новые нормы, потому что им сложнее всего найти вот этот вот консенсус и точно выразить это каким-то юридическим языком. Но, естественно, все и слышат, и переговариваем бесконечно. В последнее время очень много звонков поступает, очень много писем, там и отвечаешь, и разговариваешь. То есть люди так интересуются тем, как мы реформируем Конституцию, да? Не все, но те, кто интересуется именно политическими изменениями в стране, кто следит за этим всем, кто неравнодушен, естественно, у них вопросы возникают. Но путем разговоров, переговоров, убеждений объясняешь, что и как будет. Люди соглашаются. Но, естественно, последнее слово будет за людьми, потому что все-таки объявлена инициатива проведения референдума, и решающее слово скажет народ Казахстана. Ну что ж, я благодарю вас за это интервью. Желаю вам плодотворной работы и в составе комиссии, и в составе парламента. Набирайтесь опыта, чтобы в дальнейшем увеличить свое представление. Будем внимательно следить за тем, что вы будете обсуждать дальше на заседании комиссии по конституционной реформе. Спасибо большое еще раз. Напомню, что сегодня в Астане пройдет уже 4-е заседание комиссии по конституционной реформе. Всего в комиссию поступило, как мы уже говорили, более 2000 предложений от экспертов и общественности. Все инициативы, они были обобщены в единую сводную таблицу, по которой сейчас и работает комиссия. Мы внимательно следим за тем, какие предложения высказываются на заседаниях. И на этом я сейчас с вами прощаюсь и передаю слово в студию Жибек Жолы моим коллегам Иламан Айгуль, Кайрлы Тан, Кайрлы Кун. Ульяна, рахмет, алғыс айтамыз әріптес. Арма, ардақты көрермен. Иә, қайырлы күн, қымбатты көрермен, бүгін 28 қаңтар, сағат дәл қазір 12:00 біз тікелей эфирдегі жұмысымызды жалғастырамыз. Жібек жолы арнасының тікелей эфирінде хабар таратамыз. Әріптесім айтқандай, енді құрметті көрермен, еліміздегі маңызды шешімнің бірі Конституция преамбуласының қайта жазылуы. Яғни ата заңның преамбуласын ұлттық құндылықтарымызды айшықтап, қанша заман өтсе де өзекті болып қала беретіндей етіп қайта жазуымыз керек деді президент. Иә, Еламан, дұрыс айтасың, онда қазақ жеріндегі өркениет пен мемлекеттіліктің тарихы терең екені нақты көрініс табуға тиіс. Жаңа вице-президент лауазымы бекітіледі. Жаңа парламентке құрылтай атауы беріледі. Халық кеңесі заң шығару бастамасына ие болады. Жалпы бұл бастамалардың тарихи маңызы қандай? Бүгін Конституциялық комиссия мүшелерімен тікелей эфирде талқылаймыз. Қымбатты көрермен, ендеше бастайық. 20 қаңтар күні Қызылорда қаласында ұлттық құрылтайдың 5-ші отырысы өтті. Осы маңызды басқосуда тарихи шешімдер қабылданды. Мемлекет басшысы Қазақстанның саяси жүйесін жаңғырту туралы маңызды ұсыныстар пакетін жариялады. Яғни бір палаталы парламентке көшу, вице-президент лауазымын енгізу, конституция реформасы және референдум. Сонымен қатар ұлттық құрылтайдың рөлі туралы да айтылды. Гүл, енді бір палаталы парламент туралы бастаманы халық қолдап отыр. Ал құрылтай депутаты қандай адам болуы тиіс? Президент атап өткендей, құрылтайда 145 депутат болуы керек. Сайлау мерзімі 5 жыл. Ал үміткерлерге қойылатын талаптарға келсек, жасы 25-тен асқан, кейінгі 10 жылда еліміздің аумағында тұрақты тұруы шарт. Ең бастысы, елге қызмет етем деген азаматтардың халық қалаулысы атануға мүмкіндігі болуы қажет. Жұмыс тобы қазіргі мәжіліс депутаттарына қойылатын талаптар құрылтайға да қатысты деген шешімге келді. Құрылтай депутаттары толығымен пропорционалды тәсілмен сайланады. Яғни бұл дегеніміз парламентте тек қана партиялық тізім бойынша сайлау. Бұл әлемде кеңінен таралған парламенттік рәсім. Пропорционалды сайлау жүйесі партиялардың кадрлық саясатын дамытуды көздейді.
Енді құрылтай өткеннен кейін конституциялық реформа жөніндегі комиссия отырыстары басталды. 24 қаңтардан бастап 3 рет өткен отырыстың ең маңызды тақырыптарына қысқаша тоқтала кетейін. Алғашқы отырыста президенттің құқықтық мәселелер жөніндегі көмекшісі Ержан Жиенбаев елімізде енгізілетін жаңа институт вице-президент өкілеттігіне қатысты айтып берді. Вице-президент деген кім? Оған қандай талаптар қойылады деген сұрақ. Вице-президентті құрылтайдың келісімімен президент тағайындайды. Оны қызметінен босататын да президент. Ол президент тапсырмасы бойынша Қазақстан Республикасының халықаралық қатынастардағы мүдделерін білдіреді. Қоғамдық саяси, ғылыми және мәдени ағартушылық ұйымдарымен қарым-қатынас орнатады. Вице-президент өкілді органның депутаты болмауға, өзге де ақылы лауазымдарды атқармауға және кәсіпкерлік қызметті жүзеге асырмауға тиіс. Өз өкілеттігін жүзеге асыру кезеңінде саяси партияның мүшесі болмауға да тиіс. Еламан, еліміздегі ең маңызды лауазымды тұлғаның бірі вице-президентке қойылатын талаптар түсінікті болды. Ал енді құрылтай төрағасына қандай талаптар қойылады? Сенат депутаты Нұрлан Бекназаров конституциялық реформа жөніндегі комиссияның екінші отырысында бұларды атады. Құрылтайды мемлекеттік тілді еркін меңгерген депутаттар арасынан құрылтай депутаттарының жалпы санының көпшілік даусымен жасырын дауыс беру арқылы сайланған төраға басқарады. Яғни бас талаптың бірі құрылтай төрағасы қазақ тілін жетік білуі керек. Керемет, конституциялық реформа жөніндегі комиссия ұсынған өзгерістерге қатысты. Осы ретте халық пікірінде тыңдайық. Біздің көрермендеріміз не дейді екен, кезек тұрғындар пікірінде. Мархабат. Қазір парламент бір палаталы болып жатыр ғой, соны дұрыс деп ойлаймын. Құрылтай деген атты жақсы болатын сияқты. Өткен жұмада басталды ғой субботта. Кеше жалғасы. Қарап отырмын. Конституция қателерін жұмыс істеп жатыр. Солардың бәрі дұрысталады деп ойлаймын. Конституциялық кеңестің осы отырысы туралы естіп жатырмыз және сенемін мен осының біздің еліміз үшін жақсы өзгерістер әкеледі деп, әсіресе білім беру саласына. Заман өзгерген, заңдар да жаңару керек деп ойлаймын. Еліміз дамып жатыр күннен күнге. Негізі парламентті құрылтай деп атау мықты идея деп ойлаймын. Өткен біздің тарихымызда баяғыдан бері құрылтайда маңызды тақырыптар талқыланады. Құрылтайдың басшысы қазақ тілін білуі міндетті деп естідім. Әрине, білгені міндетті. Вице-президенттің кім болатынын білмеймін, бірақ вице-президенттің тағайындалатын дұрыс шығар деп ойлаймын. Еліміздегі аналардың, балалардың құқығын қорғау туралы мәселелер көтеріліп жатыр ғой қазір. Оның барлығын дұрыс деп санаймыз, қолдаймыз. Конституцияда қателермен жұмыс жасап жатыр ғой, соның бәрін дұрыстау керек деп ойлаймын. Сенат енді тарих қойнауына кетті ғой. Бір палата болған, ол дұрыс деп ойлаймын. Комиссиялық жұмыстардан көріп жатырмыз, яғни сайттардан, маңызды орындардан. Қазір жақсы заңдар қабылданып жатыр ғой, сондықтан алдағы уақытта да әлде де жақсы заңдар қабылданады деген ойдамын. Комиссияның отырысын енді көріп жатырық, енді алдағы уақыттарда қайтер түзеледі деген ойдамыз. Міне, халықтың пікірін тыңдадық. Конституциялық реформа жөніндегі комиссияның 3-ші отырысында не айтылды? Біз комиссия мүшесімен бұл тақырыпты кеңінен талқылаймыз. Құрметті көрермен, желі ашық тікелей эфирге хабарласыңыз. Қымбатты көрермен, дәл қазір студиямыздың қонағы Ақылбай Серік Байсейітұлы, Қазақстан заңгерлер одағы республикалық қоғамдық бірлестігінің төрағасы. Студиямызға қош келдіңіз. Мына конституциялық реформа жөніндегі комиссияның 3 отырысы өтті. Енді 4-шісі өтеді. Жалпы алғашқы отырыста өзіңіз Қазақстанда дінді саясаттандыру қатерін жоюды ұсындыңыз. Жалпы бұл бастаманың маңызына тоқталып өтсеңіз осыдан бастаса. Бұл енді өте бір нәзік тақырыптардың қатарынан ғой. Өте нәзік тақырып. Конституцияда, қазіргі конституцияда айтып өтеді. Республика демократиялық, зайырлық, құқықтық мемлекет ретінде атайды. Зайырлық деп бір-ақ сөзбен айтып өтеді. Бұл дінге, сенімге байланысты нәрсе, зайырлы деген. Негізі діндер туралы заңда онда кішкене көбірек көрсетілген. Жалпы қазір уақытта қалай болғанда да, кімде болса да бірден Конституцияға көңіл аударады. Конституцияға сүйене отырып сөйлейтін топтар бар. Сондықтан да әлемге де біздің конституциямызды қарайды. Әлемде де. Сондықтан да
осы зайырлы деген нәрсені нақтылап, түсіндіріп, ашып, Конституция айтқан дұрыс деп санаймын. Яғни, дін мен мемлекеттің арасындағы айырмашылық болу керек, бөлек болу керек. Яғни, дін мемлекеттен бөлек болу керек, мемлекет дінге араласпау керек. Яғни, арнайы бап енгізуді ұсынып отырсыз ғой? Сол баптың ішін әрғай тарматып жазу керек. Негізі осы бірінші баптың көлемінде. Ал енді бұл жалпы кіріспесі болды ғой енді. Осы діннің мемлекеттен бөліну қағидаттардың маңызы қандай? Бұл не үшін бізге маңызды? Не береді жалпы? Жалпы біз зайырлы мемлекет деген ешқандай дінге артықшылық бермейміз. Дін деген әр адамның өзінің ішіндегі нәрсе. Ішкі дүниесі. Ішкі дүниесі, ол абсолюттік нәрсе. Сенсе де, сенбесе де өзі біледі. Ал енді діни бірлестіктер ұйымдасып ап, мемлекеттің қызметіне араласып, оның саяси мәселесіне араласып атса, ол өте қиын болады. Себебі бізде көп конфессиялы мемлекетпіз, көп этностық мемлекетпіз, бізге ол керек жоқ. Яғни дін өзінің көлемінде жұмыс істеу керек. Өзінің заң бойынша берілген құрамында, яғни ешкімге жамандық жасамай. Жалпы мынау философияда айтылатын нәрсе бар. Форум интернум деген ішкі дүние. Форум экстернум деген сыртқы дүние. Яғни іштегі дүниені сыртқа шығарған кезде сен басқалардың құқығын бұзбауың керек. Міне осы нәрсені шекарасы болу керек. Ешкімге зиян келмейтіндей болу керек, сіздің діни жағы сенімізді атқару. Біреудің намысына тимеу керек, ұлттарға тимеу керек. Сондықтан да бұндай түсініктеме менің ойымша өте қажет. Жақсы. Серік мырза, енді Конституциялық сот төрағасы, осы комиссия төрағасы Эльвира Әзімова күні кеше ғана Ерлан Қарин бар, мемлекет басшысының алдына барып, енді есеп берді ғой, бұған дейінгі өткен отырыстардың нәтижелерін ұсынды дегендей. Жалпы сол кезде айтылған мәселе 2000-ға жуық түрлі ұсыныстар мен пікірлер айтылыпты осы күнге дейін. Енді бұның барлығы қордаланып отырыс барысында енді ретке келтіріліп жатыр. Осыған дейін 3 отырыс өтті. Бүгін енді 16:00-де 4-ші отырыс жоспарланған. Бұған дейінгі отырыстарда айтылған қандай маңызды мәселелерді өзіңіз тілге тиек етесіз? Қандай мәселелер ерекше есте қалды сіз үшін мысалы? Мен өзім айтып өттім, сөйлеген сөзімде осы дін туралы. Екінші мәселе адамдардың құқы жөнінде. Әсіресе мына бас прокурордың орынбасары сөйледі, бірінші орынбасары. Сондағы айтқаны, қазіргі уақыттағы заңда адамды іс қозғағаннан кейін 72 сағат қана ұстауға болады. Айып тағу үшін. Әкімшілік қамауға, әкімшілік қамауға. Ал енді 72-ден асу болмайды. Қазіргі ұсынып отырған нәрсе оны 48 сағатқа дейін азайту. Яғни тым көп ұстаған кезде әртүрлі заңгерлер болған кезде тергеушілер дейін басқа адамдардан қысым көрсетуі мүмкін. Яғни оның құқығы бұзылуы мүмкін. Егер шынында да ол кінәлі болса, 48 сағатта сіз сол айыпты айтыңыз, сіз осы үшін кінәлісіз, осындай жағдай деп, осылай бекітілді деп. Ал оны айтпай тек ұстап отырған адамның құқығын бұзады. Сондықтан да осы мәселе дұрыс сияқты менің ойымша. Әрине бас прокуратурада олар қарсы болып отырған. Ол енді Миранда қағидаты деп аталады. Миранда қағидаты енді ол тым толық нәрсе. Бір бөлігі дейсіз. Бөлігі, уақыты ғана. Енді Миранда қағидатын енгізу жөнінде де ұсыныс түсті. Оған көзқарасыңыз қалай? Жаңағы ұстау кезінде өзін таныстыру міндетті. Заңгердің көмегіне жүгіну дегенше құқықтар беріп жатыр. Өте дұрыс, негізі ол қазірдің өзінде бар нәрсе. Оны Миранда деп атамаса да, біздің қылмыстық іс жүргізу процесінде де бар, әкімшілік процесінде де бар. Сондықтан да ол қазірдің өзінде жұмсалып жатқан нәрсе, бірақ нақтылап дамыған елдердегідей анықтап жазғанда дұрыс сияқты. Менің конституциялық құқығым деп айтатындай жағдайға келтіруге. Жақсы. Серік мырза, Ерлан Сәрсенбаев, әділет министрі, конституцияда конституциялық соттың мәртебесін бекіту қажет деді.
Өзіңіз осыған толығырақ тоқталсаңыз. Енді бұл әрине біз білеміз, алдындағы уақытта Конституцияның соттың мүшелерін тағайындау рәсімі басқаша қазір уақытта. Ал енді ұсынылып отырған ұсыныс енді жалғыз палата болатын болса парламентте, онда да яғни көрсету керек. Кім қанша адамды ұсынады, кім қалай тағайындайды, соның бәрі түгел тізбектеліп айтылған. Яғни Конституциялық соттың 10 мүшесін президенттің ұсынысы бойынша парламент тағайындайды. Конституцияның төрағасын президент тағайындайды. Қазіргі енді ұсынып отырған нәрсе бір палатада. Және аудиторлық палатаның мүшелерінде палатаның келісімен, парламенттің келісімен тағайындалады. Жалғыз палаталы парламент. Бұрынғы екіге бөлген нәрсені енді қазір бір палатаға түгел толығынан беріп отыр. Енді вице-президентке және құрылтай төрағасына қандай талаптар қойылатынымыз жаңа енді тілге тиек еттік қой. Жалпы бұл екі маңызды лауазым. Енді осы бір палаталы парламенттің маңызы, осындай қызметтердің бекітілуі қаншалықты маңызды және керек? Пікіріңіз? Менің пікірім қазіргі уақытта өте керек нәрсе. Біз уақыт өткен сайын тәуелсіздік алғаннан бері өзіміздің кәдімгідей ыңғайланып ұлттық мемлекетке, өзіміздің дәстүрімізге, салтымызға жақындай түсіп келеміз. Соның ішінде әрине мемлекеттік тілді білу менің ойымша міндетті болу керек. Басшылар. Бұл талапта бар нәрсе. Сондықтан да оны қандай деңгейде білетінді көру керек. Әртүрлі деңгейде көріп отырмыз ғой енді. Үкімет мүшелерінде кейбіреудің қалай сөйлеген басқаларында жетік білу керек деген деңгей керек. Дұрыс, өте дұрыс. Ол мемлекеттік тіл. Серік мырза, мына халық кеңесінің жұмысына тоқталайықшы, жалпы немен айналысады және мәжілістің, бұрынғы мәжілістің функциясын атқарады деуге келе ме? Жоқ, өйтіп айта алмаймыз. Бұрынғы ұлттық құрылтайдың негізгі жұмысын атқарады. Ол халық пен биліктің ортасындағы дәнекер. Халықтың ойын еститін мемлекетке жеткізу. Бір жақсы нәрсе қосылып отыр әрине кеңес мүшелеріне, ол заң жобасын ұсыну. Яғни законодательная инициатива дейді. Ол үлкен нәрсе, ол мемлекеттік ұйым болып отыр. Сондықтан да конституциялық оның маңызы бар. Бұрын жай болса, қазір уақытта конституциялық маңызы бар. Конституция бекілген нәрсе өте жоғары деңгейде деген сөз. Оның төрағасын сол кеңестің мүшелері сайлайды. Оның екі орынбасарын олар тасайды, бірақ олар тұрақты емес, ауыстырылып отыратын ротация бойынша. Сосын және халық кеңесінің өзінің кәдімгідей аппараты болады. Жалпы жылына бір реттен, ең аз дегенде бір рет жиналып, сессияда қаралып отырады. Сессия бұл ең жоғарғы өкілетті органы халық кеңесінің. Жақсы. Енді жалпы құрылтайдағы мандат саны 145, олардың сайлану мерзімі 5 жыл деп жатырмыз. Ал енді осы құрылтайға кімдер квота арқылы кіре алады? Квота арқылы әрине квота белгіленеді, бірақ нақтылы адамдар емес ол. Квота мысалы қазіргі уақыттағыдай жастардың саны квота болады, әйелдерге квота болады, сосын денсаулығы айтамыз ғой, ерекше адамдарға да квота болады. Енді жалпы конституция қанша өзгеріс енгізіледі? Біз басында 40 шақты деп пайымдағанбыз. Болжам, бірақ енді әлі де бүгін отырыс бар, мүмкін ертең отырыс бар. Одан да көп болуы мүмкін. Одан да көп болуы мүмкін. Ол енді әлі жасалып жатқан дүние. Жасалып жатқан дүние, оны толық тігінен айта алмаймын. Қанша екен. Енді жаңағы нәрсеге кішкене тағы да бір толығырақ үңілсек, Серік мырза, жаңағы әйелдер, жастар, кейбір денсаулық мәселесі бар жандар деп жатырмыз ғой, бір толығырақ анықтама бере кетсеңіз.
Енді Қанша орын шамамен бір нақты ақпарат бар ма әлде? қазіргі уақытта ол белгіленіп отқан нәрсе ғой. Жалпы мен қазір тура есімде жоқ. Бірақ әр ұсынатын, енді бұл партиялық тізім бойынша ғана сайланатын нәрсе ғой. Соның ішінде қанша адам болады? Мүмкін кейбіреулер болмауы да мүмкін. Қаншалықты кіреді? Соларға өзінің қазіргі уақытта квотасы сақталады. Қазіргі уақыттағы істелініп отқан. Жақсы. Енді жаңа айттық қой, бірер сағаттан кейін 16:00-де комиссияның 4-ші кезекті отырысы өтеді. Бұл отырыста жалпы қандай мәселелер айтылады, не нәрсе басты назарда болады деп ойлайсыз? Менің ойымша қазір сол ұсыныстар болды алдағы отырыстарда. Сол ұсыныстардың қабылданған бағанын, олардың қаншалықты бекітілетінін соны талқылайтын шығармыз. Мүмкін дауысты беруіміз мүмкін. Серік мырза, көп рахмет. Өзіңізге уақыт бөліп келгеніңізге, сұхбат бергеніңізге алғыс айтамыз. Жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Алдағы уақытта тағы да өзіңізді студияда тікелей эфирде күтеміз. Рахмет. Енді біз көрермен назарына айта кетейік, конституциялық бұл жерде комиссия төрағасы, Конституциялық сот төрағасы Эльвира Әзімова және Конституциялық комиссия төрағасының орынбасары мемлекеттік кеңесші Ерлан Қарин, яғни жауапты тұлғаларды айтып жатырмыз. Енді қымбатты көрермен, комиссия отырысында айтылған маңызды ұсыныстар мен тақырыптарға аз-кем тоқтала өтейік. Конституцияда табиғатты қорғауға азаматтық жауапкершілікті бекіту маңызды. Бұл туралы мәжіліс депутаты Сергей Пономарев айтты. Таза Қазақстан бағдарламасы экологияны қорғаудың әрбір азамат үшін қаншалықты маңызды екенін нақты көрсетті. Табиғатқа қамқорлық жасаудың маңызын конституциялық түрде бекіту маңызды бастама, деді депутат. Керемет, жалғастырайық тікелей эфирдегі жұмысымызды, қымбатты көрермен. Дәл қазір жалғастырайық тақырыпты. Жалпы қазақта сөз бар ғой, керемет, атада мал қалғанша тал қалсын дейміз. Жалпы жаңа әріптесім айтқан акцияға қатысу, ағаш отырғызу, табиғатты аялау әр адамның, еліміздің әр азаматының парызы деп білеміз. Сонымен қатар конституциялық түзетулер жастар құқығын қорғап, білім мен шығармашылық еркіндікті күшейтеді. Мұндай пікірді конституциялық реформа жөніндегі комиссияның 3-ші отырысында келешек жастар кеңесінің басшысы Гүлзира Атабаева айтты. Яғни шығармашылық еркіндік, сөз бостандығы және зияткерлік меншікті қорғау кепілдіктерін күшейту бастамасы қолдау тапты, деді спикер. Өте маңызды бастама, расымен де елема. Ал енді қымбатты көрермен, бізбен бірге дәл қазір Zoom арқылы тікелей байланысқа шығып тұрған Түркістан облысы мәслихатының төрағасы Нұралы Әбішев мырза екен. Нұралы мырза, қайырлы күн, бізді қалай естіп тұрсыз? Нұралы мырза, байланыстасыз. Қазір енді Түркістан облысы болғанмен, сол жақтың өкілі болғанмен, қазір Астанада жүр. Комиссия мүшелері онда айта кетейік. Сондықтан Астанадан байланысқа шығып отыр. Нұралы мырза, бірнеше минут уақытыңызды аламыз. Нұралы мырза, тікелей эфирдесіз, байланысқа шықса. Жақсы, енді ақпаратқа легімен жалғастырайық. Ол кісі тікелей эфирге қосылғанша біз ақпаратпен жалғастырайық. Жалпы қымбатты көрермен, Қызылордада 500 орындық емхана және 200 орындық перзентхана салынады. Бұл туралы мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Қызылорда қаласында өткен ұлттық құрылтайдың 5-ші отырысында айтқан еді. Енді 3 жылда осы аймақта 34 білім беру, 45 мәдениет және спорт нысаны салынды. Бұған қоса 40 медицина нысаны ашылды. 300 орынға арналған көпбейінді аурухана құрылысы басталды. Көп ұзамай 500 орындық емхана және 200 орындық перзентхана салынады, деді президент. Күні кеше мемлекет басшысы Конституциялық комиссияның төрағасын қабылдады. Президентке Конституциялық комиссияның бұған дейін өткен отырыстарының нәтижесі туралы мәлімет берді. Эльвира Әзімова комиссия қызметінің ашықтығын қамтамасыз ету мақсатында барлық отырыс медиа кеңістікте, соның ішінде арнайы телеграм арналары арқылы тікелей көрсетіліп жатқан баяндады.
Қасым-Жомарт Тоқаев алдағы конституциялық реформа еліміздің дамуына тың серпін беретінін атап өтті. Ал комиссия жұмысы конституциялық реформаларды іске асыруда өте маңызды рөл атқаратынын жеткізді. Құрметті көрермен, бүгін комиссияның 4-ші отырысы өтеді. Бұл туралы біз алдағы эфирлерде толығырақ айтамыз, және дәл қазір осы тақырыпқа байланысты біздің дайындаған блиц материалымыз бар, соны көріп алайық. Қазір парламент бір палаталы болып жатыр ғой, соны дұрыс деп ойлаймын. Құрылтай деген атты жақсы болатын сияқты. Өткен жұмада басталды ғой субботта. Кеше жалғасы. Қарап отырмын. Конституция қателерін жұмыс істеп жатыр. Солардың бәрі дұрысталады деп ойлаймын. Конституциялық кеңестің осы отырысы туралы естіп жатырмыз, және сенемін мен осының біздің еліміз үшін жақсы өзгерістер әкеледі деп, әсіресе білім беру саласына. Заман өзгерген, заңдар да жаңару керек деп ойлаймын. Еліміз дамып жатыр күннен күнге. Негізі парламентті құрылтай деп атау мықты идея деп ойлаймын. Өткен біздің тарихымызда баяғыдан бері құрылтайда маңызды тақырыптар талқыланады. Құрылтайдың басшысы қазақ тілін білуі міндетті деп естідім. Әрине, білгені міндетті. Вице-президенттің кім болатынын білмеймін, бірақ вице-президенттің тағайындалатын дұрыс шығар деп ойлаймын. Еліміздегі аналардың, балалардың құқын қорғау туралы мәселелер көтеріліп жатыр ғой қазір. Оның барлығын дұрыс деп санаймыз, қолдаймыз. Конституцияда қателермен жұмыс жасап жатыр ғой, соның бәрін дұрыстау керек деп ойлаймын. Сенат енді тарих қойнауына кетті ғой. Бір палата болған, ол дұрыс деп ойлаймын. Комиссиялық жұмыстардан көріп жатырмыз, яғни сайттардан, маңызды орындардан. Қазір жақсы заңдар қабылданып жатыр ғой, сондықтан алдағы уақытта да әлде де жақсы заңдар қабылданады деген ойдамын. Комиссияның отырысын енді көріп жатырық, енді алдағы уақыттарда қажет түзеледі деген ойдамыз. Қымбатты көрермен, конституциялық реформалар туралы спикерлермен талқы алдағы тәуліктерде де тікелей эфирде біз айтып отырамыз. Міндетті түрде. Ал конституциялық комиссияның 4-ші отырысы қорытындысын әріптестеріміз дайындаған материалдардан көріңіз. Бүгін кешкі 19:00 мен 20:00-де Жібек жолы арнасының жаңалықтарын өткізіп алмаңыз. Бізде осымен тәмам. Қымбатты көрермен, Жібек жолы телеарнасы әрдайым үйлеріңізде қосылып болсын.